Жамбыл облысы Кордай ауданында ағаштан түйін түйіп ата кәсіпті бизнеспен үйлестірген шебер тұрады. Медетбай Омаров мүмкіндігі шектеулі бола тұра ағаштан саз аспаптары мен есік, сандық сияқты үй жиһаздарын жасайды. Тапсырыс болса өзге де бұйымдарды әзірлеп береді. Қазір әсіресе оның қолынан шыққан домбыраларға ерекше сұраныс жоғары. Шебер бұл іске тоқырау жылдары келген. Ол жұмыс та, қаражат та тапшы күрделі кезең еді. Үйренуге тура келді дейді ол. Көршісінің қасында көмектесіп жүріп меңгеріп алған. Содан бері 30 жылға жуықтапты. Қазір ағаш шебері денсаулығына байланысты жұмысқа шыға алмайды. Мүмкіндігі шектеулі жан бос уақытын босқа өткізбей ағаштан түрлі бұйымдар жасап нәпақасын тауып отыр. Ауыл тұрғыны өнерін өзгелерге үйретуге дайын. Бірақ бүгінде шеберлік ісіне қызығатындар жоқтың қасы дейді ол. Үйретейін десең, қанша ақша төлейсің? Мен үйретуім керек, саған ақша төлеуім керек па деймін. Ома, мен үйренген кезде мен маған ешкім ақша төлеген жоқ қой, қайта мен барып ұстаның мастерскойын ол әбетке кеткенде мен әбетке кеткен мастерскойын тазалап бәрін деп қоятын. Жас балдар ғой, қанша ақша төлейсің дейді. Үйренуді ойлаңдар, ақша өзіне өзі соңынан келе береді деп айтсам, жоқ аға, ақша бер дейді. Шебер домбыраны үш түрлі ағаштан дайындайды. Негізінен емен, шырша, қарағайды пайдаланады. Бұдан аспап төзімді әрі ерекше дыбыс береді дейді ол. Домбыраларыңызды тартасыз ба жасаған? Бірақ енді өзім жасаған домбыраны кереметтей тарта алмаймын. Бірақ экспертім мына Сұлтекен. Бұл ағаштардың өмірі ұзақтау болады. Шылдаған сайын шығу керек. Бос ағаштан соғылғандар өшет, жылдаған сайын өшіп кетеді. Бұның барлығын теңдей қылып шығару, дыбысында бірдей қылып шығару ансат емес ол. Кетпеу керек бұлай, қалдай кетпеу керек. Қазір аптасына бір домбыра жасап шығарады. Сұраныс бар. Дайын өнімді Алматының базарларына саудалайды.